Елдегі эпидемиологиялық жағдайдың тұрақталуына байланысты 70 мыңдай оқушы мектепке оралды. Бүгін 6 облыста 3-90-ның сабақтары дәстүрлі форматта басталды. Оқу ордаларында арақашықтық сақталып санитарлық талаптарға мән берілді, ал кеше сайлау бөлімшесінің қызметін атқарған білім нысандары бүгінгі сабақты қашықтан оқыды. Шымкентте бүгін 9-шы және 11-шы сынып оқушыларына мектепке келіп білім алуына рұқсат берілді. Таң сәріден кіреберісте олардың дене қызуы өлшеніп, әлеуметтік арақашықтықты сақтау талаптары ескертілді. Ал класта бір партаға бір оқушыдан отыруға міндет. Ондағы бала саны 15-тен аспауы тиіс. 3-90-да мегаполис оқушыларының 70% дәстүрлі форматта, ал қалғаны онлайн оқиды. Жалпы 1-ші және 4-ші сынып оқушыларының бүгінгі күні 81% 3-90-ға келіп отыр. Бұл қуантарлық жағдай. 5-ші сыныптарымыздың 71% қамтылды. Және міне осы уақытқа дейін мектепке әлі келмеген деп айтуға болады. Қашықтан білім алып келген 9-ші сынып оқушыларымыздың 91%, 11-ші сынып оқушыларымыздың 93%. Кезекші сыныптарда білім алуға ата-аналардың өтінішінің негізінде бүгінгі күні сабағын бастап отыр. Ал Қостанай облысында бүгіннен бастап тағы 48 мектеп оқу үрдісінің дәстүрлі форматына ауысты. Осылайша 381 білім беру мекемесі 3-90-ды штатты режимде бастады. Бұл шамамен 39 мың бала. Расписание составлено. Мектептерде сабақ арасындағы үзіліс әр сынып үшін әртүрлі уақытта белгіленеді. Сабақ ұзақтығы 30 минуттан аспайды. Бұл әлеуметтік арақашықтықты сақтау мақсатында жасалған. Әр кабинеттен бір мұғалімнен болады. Қарағандылық оқушылар үшін бүгін сабақ онлайн режимінде өтті. Себебі күні кеше білім ошақтарының барлығында дерлік сайлау болғандықтан жаппай залалсыздандыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Дауыс беру кабиналары бұзылып, мектеп ұжымы ертеңгі күнге дайындық үстінде. 3-90-да облыс бойынша 130 мыңдай оқушы мектепке келеді деген жоспар бар. Оқушылардың арғайсы медициналық бетперде тағып жүреді. Қызу өлшеу құралы таңертеңгілік келген бетте жұмысқа енгізіледі. Сырттан алып келген оқушыларды ата-аналары сырттан қайтарылады. Сыныптарда парталардағы арақашықтық 1,5 метр арасында сақталынады. Және кірген бетте мектепте және кабинет бөлмелерінде төсеніш кілемшелер, антисептиктер орнатылған. Алматы облысында осыған дейін 190 шағын білім ордасы қалыпты жағдайда жұмыс істеген. Енді тағы 171 мектептің қосылуымен ертең 31 мыңнан аса оқушы мектеп партасына отырады. Білім мекемелерін кезең-кезеңмен штатты режимге көшіру бас санитар дәрігердің қаулысына сәйкес жүргізіледі. Мысалы, кейбір аудандардың эпидемиологиялық ахуалы көңілген шітпейді. Осыған байланысты талдықорғандық оқушылардың бір сыпырасы қаңтардың 21-нен кейін мектепке барады. Соңғы 2 аптада 368 адам бізде. Екі аптаны салыстырсақ, бір деңгейде боп тұр. Прирост 0,7%. Облыстық көрсеткішті жоғары аудандар ол Талдықорған, Ескелді, Көксу, Панфилов, Талғар аудандар. Мектеп оқушыларынан бөлек бүгіннен бастап колледждер мен университеттердің бірінші курс студенттері де екінші семестрден аралас оқу форматына көшіп отыр. Данияр Султанұлы, Нұрбек Байбосын, Ардақ Қабыханов, Шыңғыс Қалиден, Сергей Трахтенберг, Хабар 24.